1991 жылдың 18 тамызында аты ГКЧП ретінде танымал төтенше жағдайлар жөндегі мемлекеттік комитет құрылды. Оның құрамында Янаев Геннадий, Бакланов Олег, Крючков Владимир, Павлов Валентин, Пуга Борис, Язов Дмитрий кірді. Сол күннің ертесіне 19 тамызда төтенше жағдайлар жөндегі мемлекеттік комитеттің өкілдері мәлімдеме жасады. Как вы уже знаете из сообщений средств массовой информации, в связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Михаилом Сергеевичем Горбачевым обязанностей президента СССР, на основании статьи 127.7 Конституции СССР вице-президент СССР приступил к временному исполнению обязанностей президент. Үш күн бойы КСРО астанасы Мәскеуде орын алған оқиғалардың салдарынан тарихтың бағыты өзгерді. Я кинорежиссер Владимир Олейников. 20 августа 1991 года, 00:30. Бывают в жизни страны исторические дни, бывают исторические ночи. Такая ночь была, видимо, в 17 году, когда выстрелила «Аврора», когда взяли зимний. Такая ночь здесь сегодня. Мы у Белого дома. Бұған дейін Мәскеу түбіндегі Новогорьевтағы Михаил Горбачевтің резиденциясында болған оқиғалар орын алып еді. Бұл өдеріз КСРО-ның одақтас республикалар арасында орын алған дағдарысқа байланысты жаңа одақтық шарт құру мақсатында жасалды. Бұған қатысты өзге мемлекет басшылары әр түрлі пікір білдірді. Болашақта өзгерістің болар айқын еді. Сол процестің жарқын өкілдерінің бірі Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы Нұрсұлтан Назарбаев болды. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1940 жылы 6 шілдеде Қазақ КСР-ның Шамалған ауылында Әбіш пен Әлжан Назарбаевтардың отбасында дүниеге келді. Жастайынан ерекше қабілеттермен байқалған Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев спортпен белсенді айналысқан. 1960 жылы Днепродзержинск қаласындағы нөмір 22 кәсіптік техникалық училищесін аяқтап, 1967 жылы Қарағанды металлургия зауыты жанындағы техникалық колледжді бітірді. Еңбек жолын 1960 жылы Қазметаллургстрой тресінің Қарағанды облысы Теміртау қаласындағы құрылыс бөлімінде жұмысшы болып бастаған. Одан кейін ол құю машиналарының шойыншысы болып жұмыс істеді. Және Қарағанды металлургия зауытында домна пешінің горновойы болды. Саяси қызметін 1969 жылы Теміртау қаласында бастаған. Осы жылдары ол Қарағанды облыстық партия комитетінің хатшысы, Қазақ КСР министрлер кеңесінің төрағасы болды. Ал 1989 жылы ол Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы болды. Сол уақытта КСРО-да орын алған тұрақсыздық салдарынан кеншілер арасында мыңдаған ереуіл толқыны пайда болды. Ереуіл Печерск көмір бассейнінен басталып, Кузбас, Донбас, Қарағанды бассейніне дейін жетті. Теперь проблемы наши, городские. Это проблемы, значит, торговли, снабжения. Как они у нас решаются и как надо решать нам, рабочим? 1989 жылы орталық комитеттің бірінші хатшысы болып сайланғаннан кейін Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қарағандыға барып кеншілермен бірнеше күндік кездесу өткізді. Ол кез келген қызу пікірталасқа дайын еді. Я Назарбаев, первый секретарь ЦК Компартии Казахстана. Как вы знаете, что я в этой должности работаю всего 20 дней. Товарищи, ну вы скажете, вы меня послушаете, раз уж я здесь. Ну, я лично не могу уже полтора года попасть на прием к Локотунину. Полтора года я звоню. Когда это кончится? Давайте так, будем уважать взаимно друг друга, правильно? Я сейчас не хочу вам пространно ничего говорить и ничего не обещать. Ни один вопрос руководства области, я лично работаю в правительстве здесь, никогда не оставлял без внимания. Бұл Қазақстан тарихындағы шешуші бетбұрыс болды. Кеншілер өз мәселелерінің шешімін түсінді. Ал Қазақстан өзінің тарихындағы ең қиын сәттердің бірінде жігерлі, саналы көшбасшысының барына көз жеткізді.
осы оқиғалардың негізінде Назарбаевтың беделі артып, ол Новогарёва процесінде басты тұлғалардың бірі болды. Нәтижесінде 29-шы шілдеден 30-шы шілдеге қараған түні Новогарёвада Михаил Горбачев, Борис Ельцин және Нұрсұлтан Назарбаев кездесті. Жиында одақтық шартқа қол қою күнін 1991 жылдың 20 тамызына ауыстыру туралы шешім қабылданды. Олардың келіс сөздерін КГБ офицерлері жазып алып, төтенше жағдайлар жөндегі мемлекеттік комитетке өткізді. Тарихшылардың пікірінше, бұл жағдай олардың 1991 жылы 19 тамызда төңкөріс әрекетін ұйымдастыруына себеп болды. 18 тамыз күні таңертең төңкөріс басталды. Барлық телеарналарда Лебединое озері жүріп жатты. Бұл кезде Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанда еді. Оған Янаевтан төтенше жағдайлар жөндегі мемлекеттік комитетке қолдау көрсету туралы Мәскеуден хабарламалар бірінен соң бірі келіп түсіп жатты. Бұның бәрі төтенше жағдайлар жөндегі мемлекеттік комитетті мойындау және оны қолдау жөнінде мәлімдеме жасау туралы еді. Мәскеуде билікті басып алған қастандық жасаушылардың ауыр қылмысына қарамастан, Назарбаев отандастарын Қазақстандағы жағдай тұрақты әрі қауіпсіз болатынына сендіру керек еді. 1991 жылдың 20 тамызында төңкерістің үлкен қолдауға ие болмағаны белгілі болды. Республикалардан қолдаудың болмауы, Мәскеудегі жаппай демонстрациялар және төтенше жағдайлар жөндегі мемлекеттік комитет әрекеттерінің заң шеңберіндегі әлсіздігі төңкерісшілерді өз ойынан бас тартуға мәжбүр етті. Отказался. Вот когда он сказал, что вот это не очень серьезно. Сыродағы саяси биліктің қиын дағдарысы жағдайында Қазақстан мен оның көшбасшысы айтарлықта ерекшеленді. КСРО-ның соңғы жылдарында Назарбаевтың қоғамдағы ең танымал қайраткерлердің біріне айналғаны сөзсіз. И надо пытаться из любой ситуации, которая складывается, находить цивилизованные выходы. Атап айтқанда, көпшіліктің шешім таппай тығырыққа тірелген жағдайында ол шығуға мүмкіндік беретін шешімдер ұсынып отырды.